Сәлеметсіздерме оқушылар, берілген суреттер арқылы сабағымыздың тақырыбын болжап көрейікші. Оқушылар, суреттер арқылы бүгінгі сабағымыздың тақырыбын бірден табалғандарыңызға сенімдімін. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы радио арналарды тыңдаймын. Бүгінгі сабақта мәтіннен автордың көзқарасын негіздейтін аргументтерді талдайсыз, астарлы ойды анықтайсыз. Олай болса, бүгінгі сабағымызда кездесетін жаңа сөздерге тоқталып өтейік. Жедел, тез, жылдам, шартарап, бүкіл әлем, жан-жақ, бұқаралық, халыққа, көпшілікке қатысты, бәсекелестік, бәсекелес болушылық, өзара жарысушылық, байыпты, сабырлы, салмақты, ұлтжанды, өзінің ұлтын сүйетін адам. Оқушылар, жаңа сөздерді бірнеше рет қайталап, есте сақтап алыңыздар. Ендеше, бүгінгі сабағымызға қатысты ой түрткіге назар аударайық. Радио туралы не білесіз? Сіз радио тыңдайсыз ба? Қандай радио арналарды білесіз? Сіздің ойыңызша, қазіргі кезде радио қажет пе? Оқушылар, бұл сұрақтарға сабақ барысында толық жауап алатын боламыз. Олай болса, тапсырманы орындамас бұрын аудио мәтінді бірге тыңдайық. Радио электромагнит толқындары арқылы арнаулы станциялардан алыс қашықтыққа хабар беріп қабылдайтын сымсыз аппарат. Радио термині 20-шы ғасырдың 10-шы жылдарынан бастап қолданыла бастады. Оған дейін сымсыз телеграф болғаны белгілі. Алғашқыда телеграф сигналдарын тарату үшін тербеліс тудыратын ұшқынды радио тартқыштар пайдаланылды. Электронды аспаптар радионың дамуына жол ашты. Радио әртүрлі хабарлама тарату құралына айналды. Радиодан радиолокация, радионавигация, теледидар және тағы басқа салалар бөлініп шықты. 1985 жылы Петербург университетінің профессоры Александр Степанович Попов электромагниттік толқындарды сымсыз байланыс үшін пайдаланды. Теледидар пайда болған соңда радионың маңызы төмендеген жоқ. Радио өз артықшылығы мен мүмкіндіктерін пайдаланып дамып келеді. Маңызды жаңалықты хабарлауда, орасан үлкен аудиторияны жинауда, жылдам хабар таратуда радио өте қолайлы. Прототипті транзистор арқылы далада жүрген малшы да, егінші де, көлікте кетіп бара жатқан жолаушы да кез келген хабарды тыңдай алады. Радио жұмысты тастап, арнайы уақыт бөліп оқуды қажет етпейді. Қайта сол істі атқара жүріп, тыңдап, хабар алуға мүмкіндік береді. Тыңдаушыға сол оқиғаға қатысып отырғандай әсер қалдырады. Қазіргі таңда дүние жүзінде радио хабар тарататын елдер күннен күнге көбейіп келеді. Оқушылар, аудио мәтінді тыңдап болсақ, тапсырмаға назар аударыңыздар. Аудио мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Оқушылар, ойланып көрейік. Оқушылар, аудио мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бере алдыңыздар ма? Ендеше дұрыс нұсқасына назар аударайық. Радионың басқа ақпарат құралдарынан артықшылығы қандай? Радио электромагнит толқындары арқылы арнаулы станциялардан алыс қашықтыққа хабар беріп, хабар қабылдайтын сымсыз аппарат. Радионы кім ойлап тапты? Александр Степанович Попов. Радио термині қай жылдан бастап қолданыла бастады? 20-шы ғасырдың 10-шы жылдарынан бастап қолданыла бастады. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы орындау сіздерге қиындық туғызбағанына сенімдімін. Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Аудио мәтін мазмұны бойынша үш негізгі ақпаратты анықтаңыз. Оқушылар, тапсырманы барлықтарыңызда орындауға тырысыңыздар.
Оқушылар, берілген тапсырманы орындай алдыңыздар ма? Олай болса, жауаптарыңызды біздің нұсқамен салыстырып көрейік. Бірінші ақпарат – сымсыз телеграф. Екінші ақпарат – электронды аспаптар. Үшінші ақпарат – прототипті транзистор. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы өте жақсы орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса, келесі тапсырманы орындамас бұрын мәтінге назар аударайық. Оқушылар, берілген мәтінді бірге оқиық. Радио – өнер. Радио – шартараптан ең жедел хабар жеткізетін арна. Радио – бизнес көзі. Радио – мектеп. Радио – тарих, өмірдің өшпес шежіресі. Радио – өмірдің қиын сұрақтарына байыпты жауап беретін кеңесші, көмекші. Радио – ғұмыр, мыңдаған адамның тағдырына ықпал ететін күш-қуат. Радио – көңіл-күй барометрі, өмірге құштарлық дәні шашатын бастау бұлақ. Радио тілші төтенше жағдайлар болсын, спорт жарыстары болсын, ақпаратын жеткізу мақсатында орталық студия арқылы байланысқа қосылып, тікелей эфирде жұмыс істей алады. Қазіргі заманғы байланыс технологиясы радио ақпарат таратуды аз шығынмен тікелей эфирде жүзеге асыруға мүмкіндік туғызды. Яғни ақпаратты тұтынушысына жеткізу жеделдігі жағынан телевизияда, интернетте, радиоға жете алмайды. Радио ең жедел, икемді, әрі аз шығынмен жұмыс істейтін бұқаралық құрал. Радио тыңдарман үшін аса қолайлы. Радионы тыңдау үшін арнайы уақыт бөлу, күш жұмсаудың қажеті жоқ. Бәсекелестік жағдайында радиостанциялар көбейіп келеді. Сондықтан соңғы жылдары радио арналар тыңдармандардың сұранысына қарай хабар таратады. Бір радио жедел ақпарат пен музыканы берсе, екіншісі ескі әуендерді ұсынады. Үшіншісі белгілі бір музыкалық бағыттағы шығармаларды береді. Төртіншісі жасөспірімдер үшін хабар таратады. Соған орай сөйлеу стилі мен әдісінде сақтайды. Радионың тағы бір қасиеті – тыңдарманына психологиялық әсері, эмоционалдығы. Адамның есту қабілетіне құрылған радио тыңдарманның қиялы мен сезіміне де өзгеше әсер етеді. Оқушылар, мәтіннің мазмұнымен таныс болсақ, тапсырмаға назар аударайық. Мәтіннен негізгі аргументтерді анықтаңыз. Оқушылар, тапсырманы орындау үшін сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, мәтіне негізгі аргументтерді анықтай алдыңыздар ма? Олай болса, біздің нұсқамен өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Мәтіндегі негізгі аргументтер – жедел хабар жеткізуші, радио – өнер, радио – тарих, көңіл-күй барометрі, кеңесші – көмекші. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы сәтті орындағандарыңызға сенімдімін. Ендеше келесі тапсырмаға назар аударайық. Мәтіндегі негізгі ойды анықтап, пікіріңізді үш сөйлемен дәлелдеңіз. Оқушылар, тапсырманы орындау үшін сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, берілген тапсырманы орындай алдыңыздар ма? Олай болса, жауаптарыңызды тексеріп көрейік. Мәтіннің негізгі ойы – радио ұрпақты тәрбиелейтін рухани байлық көзі. Дәлелдер келтіретін болсақ, өмірдің қиын сұрақтарына байыпты жауап беретін кеңесші, көмекші. Мыңдаған адамның тағдырына ықпал ететін күш-қуат. Адамның қиялы мен сезіміне ерекше әсер етуші. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы да өте жақсы орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса, келесі мәтінге назар аударайық. Оқушылар, мәтінді бірге оқиық. Қазақстан аумағындағы алғашқы радиостанция 1912 жылы пайда болды.
республикалық радио тарату тарихында Ташкент радиосының үлесі үлкен. Ол Түркістан өңіріне қазақ және орыс тілінде хабар таратты. 1921 жылы ұлттық қазақ радиосы пайда болды. Қазақ радиосы өзінің ғасырға жуық тарихында тұтас бір ұлттың тіршілігін, қайталанбас мәдени болмысын ұлағаттап келе жатқан ақпарат құралы. Қазақ радиосы ең алдымен дәуірі. Бүгінде радиодағы бағдарламалар еліміздің шартарабына естіліп тұр. Қазақ радиосының алтын қоры ұлтымыздың халық ауыз әдебиеті және дәстүрлі әндеріне бай. Бүгінде алтын қорда 1948 жылдан бері жинақталған 100 мыңнан астам фонограмма бар. Оның 300-ден астамы ноталық қолжазбалар. Қазақ радиосы елі үшін аянбай еңбек етіп келе жатқан ақпарат құралы. Халқымыздың салт-дәстүрі, әдет-ғұрпы, тілі, діні, әдебиеті мен мәдениеті жайында тәулік бойы хабар тараталатын нағыз ұлтжанды ақпарат көзі. Радиода сағат сайын екі тілде ақпарат айтылып, жедел хабар таратады. Қазақ радиосы еліміздің 88% аумағына эфир таратады. Күніне 24 сағат әуе толқынына шығады. Ұлтымыздың асыл қазынасы атанған қара шаңырақ әлі талай ұрпақтың өмір мектебі бола бермек. Оқушылар, мәтін мазмұнымен таныс болсақ, тапсырмаға назар аударайық. Мәтін мазмұны бойынша берілген кестені толтырыңыз. Яғни, автор көзқарасы астарлы ойды анықтаңыз. Оқушылар, тапсырманы барлықтарыңызда орындауға тырысыңыздар. Оқушылар, берілген тапсырманы орындай алдыңыздар ма? Олай болса, жауаптарыңызды тексеріп көрейік. Мәтіндегі автор көзқарасы радио ұлттың тіршілігін, қайталанбас болмысын жеткізетін ақпарат құралы екенін, халқымыздың салт-дәстүрі, әдет-ғұрпы, тілі, діні, әдебиеті мен мәдениеті жайында тәулік бойы хабар тараталатын нағыз ұлтжанды ақпарат көзі екенін айтады. Астарлы ойы – радио қоғамды тәрбиелейтін өмір мектебі. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы да өте жақсы орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Бүгінгі сабақта алған ақпараттар бойынша ойыңызды 4 сөйлеммен жеткізіңіз. Пікір, мәтін бойынша өзіндік пікіріңізді 1 сөйлеммен жазыңыз. Дәлел, өз пікіріңізді 1 сөйлеммен дәлелдеңіз. Мысал, пікіріңізге мысал келтіріңіз. Қорытынды, тақырып бойынша қорытынды шығарыңыз. Оқушылар, тапсырманы орындау үшін сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, берілген тапсырманы орындай алдыңыздар ма? Олай болса, өз жауаптарыңызды біздің нұсқамен салыстырып көріңіздер. Пікір, радио халыққа жылдам тарайтын, жедел жететін ақпарат көзі. Дәлел, жұмысты тастап, арнайы уақыт бөліп оқуды қажет етпейді. Қайта сол істі атқара жүріп тыңдап, хабар алуға мүмкіндік береді. Мысал, прототипті транзистор арқылы далада жүрген малшы да, егінші де, көлікте кетіп бара жатқан жолаушы да кез келген хабарды тыңдай алады. Қорытынды, радио өнер, тарих, мектеп, қоғамды тәрбиелеуші, адамның өміріне ықпал ететін күш қуат. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы да сәтті орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта мәтіннен автордың көзқарасын негіздейтін аргументтерді талдадыңыз, астарлы ойды анықтадыңыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.